Жазғы демалыс. Қара теңіздің жағалауына жолдама Жоламанға да тиген. Темірболат комбинаты тарландарының бірі, еңбек ері деген құрметті атағы бар. Бірақ биыл Жоламан Қара теңіздің жәннатты жағалауына барғысы келмеді. Туған ауылы күндіз ойынан, түнде түсінен кетпей тартты да тұрды. Бұл елге бармағалы да қашан. Әйелмен ақылдаспаса тағы болмайды. Содан Айнұрға айтты: біз ауылға бармағалда 10 жыл болыпты. Биыл демалысты сонда өткізсек қайтеді. Айнұрдың әдемі ақсары жүзі сұрланып, жайшылықта күлімдеп тұратын мойыл көздері ақшайыңқырап кетті. Жоламан да айтқанынан қайтпайды. Жолдаманы әкелуін әкелді. Тек оны Айнұр мен бойжеткен қызы Гүлмираның атына жаздырды да, өзі Ақбура боранды қайдасың деп туған ауылына тартып отырды. Ауылға келгенде атпасын тірейтін жері туған інісі Еламанның үйі. Бабадан балаға атамекен болып келе жатқан құт діңгек қара шаңырақ осы. Ауыл тұрмақ бүкіл аудан бұл шаңырақты Еламанның үйі демейді, жарықтық Жанғазының үйі дейді. Жанғазы Жоламан мен Еламанның кешегі ұлы соғыстан қайтпай қалған әкесі ғой. Еламан елпектеп жүріп өрістен бір құнан қара қойды алдырып та үлгерді. Енді мейман ағасымен ақылдасып, кешке өзімен бірге дастархан басында отыратын адамдарды атады. Қолы тиіп келсе, колхоздың председателін, ауыл советтің әйел бастығын, мектептің директорын, бөлімше бригадирін, магазинші Жорағолды, тағы да сорпа бетіне шығар бірер азаматтарды шақырмақшы.